Мерабаны сайгылай сәйіршілеріміз сабай әрте уянғанда бізге бұрынжы не бетті не ярдым еті әлбетеке тәбесіум весевгілі инсанларымызнен бера берлікті лезетлі ашылар ярдым еті білелер, яны күч қовет алмаға. Бүгін айны бойле белкеде күч қовет берген емеклерден бұрысына япачақмыз, оның үшін бізге сұт, туз, яқ, емірта, ун, весь сосиска керек олачақ. Башқа тілді айтқанда, о сосиска в тесте, яне ең тез пшырылген, қырым татар тіліне есе, мұна бойлы кесен кес тержеме етсек, қайната ішінде сосиска оға. Мен әлбетеке шақа етем, құрметлі достар, хамыр ішінде олачақ. Достар, ішіне есе, ундан башылаймыз. Бір бардақ унны, сауытымыз үшіне тоқемыз. Сонра есе, емыртаны ічамыз, қызычық туыз, ве әвелі ярым бардақ сұз. Оларыны яқшы етіп қарыштырамыз. Біраз қарыштырған соң көреміз о қойы олды, оның үшін ішіне да ярым бардақ сұз қошамыз. Бір шекелді олғанға қадар қарыштырамыз. Асылында, достлар, мүмкін сосискаларына башта суда пішірмеге, я да мүмкін оны фұрынға қойып пішіріп аламыз, тақмен 10 дақада, сон үстінден қамырны токемыз. Ләкен бүгін бізім сабадан вақтымыз әлбетеке сабалықын пішірмек үшін пек аз, оның үшін мен әр шейіні бір кереден япмаға тепсе етем. Сосискаларын доғыраймыз, мүмкін әпісіні бір кереден набойлы шекілді доғырамаға. Сонра есе, бөле бір сауытының ішіне тізіп чықамыз. Ве үстінден қамырымызны токемыз. Фұрынымызны 180-200 дәрежеге қоямыз. Ве тіхменен 30 дақада біз сосискаларымызны пішіреміз. Сайғы сәйіршілеріміз пек бөле көліншілі, ләкін пек тез пішкен сосискалар олды. Отмегі де мұна бөле ашасаң аша, құрсағын баяғы тояжақ. Еште, бойле сабалықлар сіздің сафраларыңызны әрдайым яраштырсын дейім, ве бүгінке сізлерінен сабалықлашам. Сабалар қайыр!